Елордамыз Астанаға быйыл 18 жыл. Бұл аймақ тұрғындары үшін де зор қуаныш. Бұл күні Батыс Қазақстан облысында түрлі әлеуметтік нысандар іске қосылды. Ал оралдықтар Қадыр Мырзали атындағы мәдени және өнер орталығында өтіп жатқан мерекелік концертті тамашалауға жиналды. Қазір бізбен сол өңірдегі меншікті тілшіміз Талғат Серікқалиұлы тікелей байланысқа шыққалы тұр. Талғат, оралда Астана күніне арналған мереке қалай өтіп жатыр? Я Астана, Еуразия кіндігіне баланған еліміздің бас қаласының туған күнін оралдықтар да ерекше көңіл күймен тойлап жатыр. Бәрінің де айтар ойы ортақ, ол еліміздің тыныштығы, асқақ Астананың ажарлана түсуі. Баршаңызға айта кетейін, биылғы осы мерекеге батыс қазақстандықтар да толайым табыстармен жетіп отыр. Мәселен, 72 отбасы елорданың туған күнін жаңа үйде тойлайды. Жалпы соңғы 5 жылда аймақта 1,5 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Сонымен бірге бүгін Бөрлі ауданында 140 орындық Ақсұңқар бөбекжайы балдырғандарға есігін айқара ашты. Ауылдағы балабақша мәселесін түбегейлі шешкен нысанда 44 жаңа жұмыс орны ашылды. Ал дәл қазір мына 1000-нан астам адам сиятын амфитеатрда ел жүрегі Астана мерекелік концерт өтіп жатыр. Мереке қарсаңында мерейлі отбасы ұлттық байқауының облыстық кезеңінің жеңімпаздары анықталды. Қазір менің жанымда бұйырса республикалық сында облыстың намысын қорғайтын Биғалиевтер отбасы мүшелері тұр. Осы облыстық кезеңнен оза шабуыңыз оңайлықпен келмеген болар сізге. Әрине, оңайға соққан жоқ. Бұл біздің немесе бір күндік, немесе бір айлық дайындық емес. Бұл біздің 30 жыл бойы сахнада еңбек еткен осы жұмысымыздың жемісі деп ойлаймыз. Бүгін осындай күнге жетіп, басшылығын алып, Астанаға жолдама алып, өте бір қуаныштың үстінде тұрмыз. Қазақта бір сөз бар. Бірге тумақ болғанмен, бірге жүрмек жоқ екен. Бір адам туған соң айырылмастай болса екен дейді. Біз мынау өнерлі, мерейлі отбасы болғаннан кейін халқымызға тілеріміз әрқашан бірлігі жарасқан отбасы болып, мықты болып, мына енді әр жанұяда ата-ана қалай тәрбиелесе балаларын, солай болады деп ойлаймыз. Жанұя мықты болса, Қазақстанның ритасы мықты болады деп ойлаймыз. Сондықтан 30 жыл деп тұрған себебім, биыл біздің жанұялық ансамбльге 30 жыл толып отыр. Халықты ата-ана алдық. Сондай қуаныш ішіндеміз. Биылғы жыл біз үшін бір құтты жыл болды. Сіздің пікіріңізге алып қосар ештеңем жоқ. Сізге болашақта алдағы сайыста да жеңіс тілеймін. Мерекеңіз құтты болсын. Я Астана, осымен оралдықтардың осындай зор мерекелік қуанышта екенін жеткіздім. Сөз кезегін астаналық әріптестеріме жолдайын. Астана, сөз кезегі өзіңізде. Талғат, бір сөзіңізде әлеуметтік нысандар іске қосылып жатыр дедіңіз. Осындай сүйінші хабарлар көп болсын. Мерекеңізбен сізді де.